Армысыздар, құрметті көрермендер. 29-шы сабақтың емтиханының шешуіне қош келдіңіздер. Линзаның фокустық қашықтығы. Так, біріншіден, сфералық беттердегі радиусы R1 тең 20 см және R2 тең 50 см және сыну көрсеткіші 2-ге тең болатын екі жақты дөңес линза берілген. Дөңес линза. Осын оптикалық күшін табыңыз дейді. Оптикалық күші неге тең? 1 бөлінген фокустық қашықтыққа тең. Ал ол N-1 1 бөлінген R1 қосылған 1 бөлінген R2-ге тең. Енді орнына қояйық. 2-ден 1-ді айтсақ 1 болады. 1 бөлінген R1 ол 0.02, қосылған 1 бөлінген R2 ол 0.05 болады. Мына жерден 5 қосылған мында 2 және 7 болады. 7 диоптрияға тең екен. Екінші сұрақ. Фокустық қашықтығы 20 см. Жұқа жинағыш линза дөңес жағынан суға батырылған. Судың сыну көрсеткіші N-ға тең. Линзаның қай қашықтығында зениттегі күннің бейнесі орналасқан? Төбедегі күн төбеде тұр, тура төбеде тұр. Соның бейнесі кескіні қай жерде орналасады? Енді біріншіден мына фокустық қашықтықты істеп алайық. N азайтылған 1. Жұқа жинағыш линза. Бір жағы, яғни бір бөлінген R, қосылған бір жағы тегіс қой. Тегістің радиусы шексіздікке ұмтылады. Демек ол 0 болады. Сонда оның N тауып аламыз. N штрих азайтылған 1 неге тең? R бөлінген F-ға тең. Бұл 0.75-ге тең, сонда N штрих бізде 1.175-ге тең екен. Енді мына затты біраз үлкейтейік, үлкен қылайық, мынандай болсын. Жарай ма? Бұның сыны көрсеткіші N штрихқа тең, судыкі N-ға тең. Енді бір сәулені қарастырайық. Мына жақта бір сәуле келе жатыр, тігінен. Так, міне. Мына жерде N штрих бізде үлкенірек қой. Значит, оның бұрышы мынау кішірек болады. Мына бұрыш біраз үлкенірек болады. Осылай болады екен. Сонда бізде кескін осы жерде орналасады. Енді бұрыштарды табайық. Бұрыштарды кіші деп қарастырамыз. Мына бұрыш бізде альфа болса, горизонталь, мына бұрыш бізде альфа. Ана жалпы бұрыш неге тең? Тетаға тең болсын. Сонда альфа, синус альфа көбейтілген N штрих неге тең? Тета, синус тета көбейтілген N-ға тең. Жарайды, енді мына қашықтықты біз x дейік. Жер x болсын. Мына бұрыш бізде альфаға тең, ал мына бұрыш бізде тета азайтылған альфаға тең. Демек мына бұрыш тета азайтылған альфаға тең. Так, енді мынаны біз фокустық қашықтық деп қарастырайық, фокустық. Осы линза мен су жүйесінің фокустық қашықтығы f штрих. X неге тең? F штрих көбейтілген тета азайтылған альфаға тең. Ол да R көбейтілген альфаға тең. Тангенс альфаларды альфаға айналдырып жүрдік. Так, енді тетаның орнына біз альфа мен жазайық. F штрих көбейтілген N штрих альфа бөлінген N азайтылған альфа тең R альфа. Альфалар қысқарсын. F штрих бізде неге тең? N көбейтілген R бөлінген N штрих азайтылған N-ға тең. N бізде неге тең? 1.33-ге тең. R 15 см-ге тең. Бөлеміз 1.75 азайтылған 1.133 2 4 0.142-ге тең екен. Енді калькуляторды қолданып шығара салайық. 47.5 метр болады екен.
5 сантиметр. Қажетін оның 5 сантиметр. Жақсы. Енді келесі есепке көшейік. Егер 0 градуста фокустық қашықтық F0 болса, 0 градуста F0, сыну көрсеткіші N болса дейді, жұққа жалпақ дөңес линзаның фокустық қашықтығы 0-ден 100 градусқа дейін қызған кезде қанша пайызға өзгереді? Delta F неге тең дейді? Бізде ол delta T температураның өзгерісі 100 градусқа тең. Линзаның материалының сызықтық кеңею коэффициенті альфа. Сосын линза тығыздығы ро материалдан жасалған. N азайтылған бірді тығыздыққа пропорционал деп есептесеңіздер болады дейді. Жақсы енді фокустық қашықтық неге тең? Ол N азайтылған бір бөлінген R-ға теңе. F0 басында R0 болады. Науда N0 болады. Кейін 1 бөлінген F неге тең болады? N азайтылған 1 бөлінген R болады. R неге тең? Ол R0 1 қосылған альфа дельта таға тең. Радиус өзгереді ғой. Радиус өседі қызған кезде. Енді N азайтылған 1 ол тығыздыққа пропорционал. Тығыздық неге тең? Тығыздық ол масса бөлінген көлемге тең. Масса өзгермейді, е? Демек, N азайтылған 1 ол 1 бөлінген көлемге пропорционал. Ол 1 бөлінген R кубқа пропорционал. Сонда 1 бөлінген F неге тең екен? 1 бөлінген R бөлінген F неге пропорционал? 1 бөлінген R-дың 4 дәрежесіне пропорционал. Сонда фокустық қашықтық 1 бөлінген F0 S бөлінген R0-дың 4 дәрежесі болса, 1 бөлінген F ол қағыда бір константта S бөлінген R0-дың 4 дәрежесі 1 плюс альфа дельта таның 4 дәрежесі болады. Так, онда 1 бөлінген альфа дельта Т-ның 4 дәрежесі шамамен неге тең? Альфа дельта Т өте кішкентай сан, е? Альфа дельта Т неге тең? 50 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесін көтеріміз 100-ге. Яғни 5 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі болады. Бұл өте кішкентай сан, сол үшін 1 плюс 4 альфа дельта Т деп формуланы қолданамыз. 1 қосылған x-тің n дәрежесі шамамен 1 қосылған nx болады. Егер x бізде бірден әлдеқайда кіші болса. Сол үшін бізде F ол R0-дың 4 дәрежесі бөлінген константа 1 қосылған альфа 4 альфа дельта Т. Енді F азайтылған F0 дельта F неге тең? Дельта F ол оказывается F0 F0 ғой. F0 көбейтілген 4 альфа дельта Т-ға тең. Так. Так, енді бұл біздің Жанболат ағай, Мировик. Сіздерге таныстыра кетейін. Химия пәнінен бір күміс, бір қола алған Қазақстандағы ең мықты тренерлердің біреуі. Біз Эдлайт академияда химия тренері. Так, енді қанша пайызға өседі? Delta F бөлінген F0 ол 4 көбейтілген альфа дельта Т. Альфа дельта Т-ны біз білеміз. 14-ке көбейтсек, мынаны 4-ке көбейтсек, 2 көбейтілген 10 минус 2 дәрежесі болады. Бұл не деген сөз? 2 пайызға көбейет деген сөз. Да, енді келесі 4-ші сұрақ. Фокустық қашықтығы минус 15-ке тең болатын осындай шашыратқыш ойыс линза суға батырылған. Тура алдындағы есеп сияқты шығарамыз. Енді біріншіден біз 1 бөлінген F тең болады. Минус 1 бөлінген F тең N минус 1 бөлінген R деп табу олайық. N штрих минус 1 ол R дегеніміз 10.
bölüngen minus 10 bölüngen minus 15. Demek 2 bölüngen 3. N'trik bizde 5 bölüngen 3 bolat. Tırnağın biraz lüküyteyik. Bizden linzamız münanday olsun. Bir sevleni karastıramız. Tek münanday sevle kilatır. Bu sevlemiz tamınav bizde perpendiküler olsun. Soğan say bu odan da lükön buruşpen getirdi. Sonunda onun keskini münajak torna alasadı. Так, мына жерде біз x десек, мына бізде θ болса. Так, мына бұрыш, түсу бұрышы θ-ға тең. Шашыра так, ана мына шашыраған бұрыш α-ға тең. Мына жерде n' болса, мына n. n' θ тең болады. n көбейтілген α. Сонда мынау неге тең? α азайтылған θ-ға тең. Мынау Alfa azaytılan teta. Tak, buna kaşıqtık bizde fokustık kaşıqtık, yani bizde kerek kaşıqtık. X nege ten? F' köbetilgen alfa azaytılan teta ten olat R köbetilgen teta'a. Sonda alfa, tak, alfa'nın oranına yazayık. N' teta bölüngen n minus teta ten olat R teta deyip. Teta'lar kısarsın. F' nege ten? Nr bölüngen. N' minus n. Tura aldındağı esepteydi tek kersinçe bağıtta oran alasıqan ya. N'imiz nege ten? 1.33. 1.33 degenimiz ol nege ten? 4 bölüngen 3 keten ya. Jazayık. 4 bölüngen 3 köbeytilgen 10 bölemiz. Now 5 bölüngen 3 jazayan 4 bölüngen 3 ol 1 bölüngen 3 bolat. 3 kısarat. Demek at. Cevabımız 40 cm'ye ten buladı. Son kesebimiz Joka şını jalpaq dönes linza işin ara suğa batırılgan. Onun jalpaq jağı köldenen jene su asında linzanın kalındığı 10 cm, 10 mm. Tak, paralel jarıq sevlesi bu jege tığınen tüsede. Jene de L sonmen qatır L ülken L kaşıqtıkta 2 birdey jarıqın sevle payda boladı. Onu suğa batırudun mәni qanday? Tak, batırudun mәni qanday deydi. Tak, oylana tırayık. Екі бірдей жарқын сәуле пайда болады дейді. Демек, мына төбедегі, мына жердегі аудан, мына жақтағы ауданмен тең деген сөз. Себебі екеуінде де түсетін жарықтың несі бірдей. Енді бұл аудандарды қалай табамыз? Так, бұл аудандарды былай табамыз. Жоғарыдан қараған кезде, мысалы, біріншісі мынандай Şengber ya. Şengber radiusu R'ga teng. Mana jogarğı jağı H bolsa, mana jeri R azaytılğan H. Mana radius R1 nege teng? R1 kvadrat qosılğan R minus H kvadrat teng bolat R kvadratqa. Sonda R1 kvadrat qosılğan R kvadrat azaytılğan 2R H. Қосылған h квадрат тең болады r квадратқа. R квадраттар қысқарады. R1 неге тең болады? 2r h азайтылған h квадрат түбір асты. Яғни мына бірінші аудан s1 неге тең? S1 ол pi r1 квадрат. Демек бұл pi көбейтілген
2 araş minus h kvadrat boladı. İkincisinin nesini tabayık? İkincisinin canından karasak üstüngü jağında ne? H minus h. Demek buna jer r minus h plus h. Yeah? Buna jağı r2. Buna o r. No, tuğru aldındağı dayı bulat. Cevap tek. H'tın oranın biz h minus h arkayı ağıstıramız. Bu kese r2 ne geten bulat? 2 r h minus h minus h minus h kvadrat tübür asta. Sonda ikinci audanımız bizden pi r2 kvadrat minus r1 kvadrat. Bunu tapsaq r2 kvadrat yani 2 r h minus 2 r h minus h kvadrat plus 2 h h minus h kvadrat. Osudan azaytamız mınanı. 2 r h minus minus ol plus h kvadrat. Neki on kıskartısaq. Bize cevabımız negatif buladı. Tak. Now pi köbeytilgen. 2 h h minus h kvadrat minus 2 r h buladı. Bu bizde s ekimine, s ekimine. İkinci şağı. Tak, s1 teng bolat s2-ge. Onda pi 2 r h minus h kvadrat teng bolat pi 2 h h minus h kvadrat minus 2 r h. Так. Мен мына жерде кичкене бирене шатастырып отурам. Мен мына биринчи мына үлкен ауданды таптым. S1. Тем мына жерде бираз нәрсени өшүрейк, мынан барлыгы дурс эмес. Бизде керісінше біз S1 дегеніміз үлкен аудан. Мынау S1, ал мынау бізде S2. S1 тең болады 2 S2 дей салайық. Яғни π 2 h минус h квадрат ол тең болады. π 2 h минус h 2 көбейтілген. Минус h минус h квадрат. Мыналар мен мыналарды біз өте кішкентай деп есептейміз. Сол кезде бізде 2 r h неге тең болады? 4 r h минус h болады. Так, мына екеуін қысқартып жіберейік. 2 болады. Сонда h тең болады 2 h минус 2 h. Мына h тең 2 h-ға. Мына h бізде h бөлінген 2-ге тең, яғни 5 мм-ге тең екен. Иә, осылай. Жақсы. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.